Ауғанстанның солтүстік шығыс провинцияларында 44 ланкестің көзі жойылды. Сонымен бірге тағы 93 содыр қамауға алынған. Бұдан басқа экстремистерге тиесілі бірнеше көлік пен мотоцикл талқандалды. Сарбаздар тарапынан адам шығыны туралы мәлімет жоқ. Естеріңізге сала кетейік, Ауғанстандағы жағдай соңғы айларда қатты ушығып тұр. Бұған дейін ауылдық жерлерге бақылау орнатқан Талибан радикалды қозғалысы ірі қалаларға шабуыл жасауға кіріскен. Сондай-ақ елде Ирак пен Левант лаңкестік тобының ықпалы күшейе бастаған.